Данная машина оснащена фото-видеоаппаратурой, клиническими чемоданами. Но в то же время хочу отметить, что данная машина 2012 года. Нам необходимы более современные модели автомашин. Оперативный дежурный подполковник Нагаев, как обстановка? 6-го года не модернизировали еще? Модернизации никакой не было, сами даже наблюдаете, даже по марке телевизора и по экранам самим. Қазіргі таңда әкім мырза бізге 117 бақылау құралына 6 маман отыру керек мына жерде. 1-2 айдан кейін қосымша мына жерге қаланың 70% кіреді. Мамандардың қолдары жеткілікті бола ма? Жеткілікті 40 камера нагрузка ғой бір адам. Қиындықтар қандай бар? Технические неполадки могут быть. Осындай ауыр кезеңде сіздер жасаған жұмыстың маңызы дәрігерлердің еңбегінен кем емес. Оны біз міндетті түрде түсінеміз. Күндіз-түні блок-бекеттерде қызметтік қана емес азаматтық борыштарыңызды атқарып жүргендеріңіз үшін сіздерге шын жүректен алғысымды білдіремін.